Алдағы 30 мамыр халықаралық шашыраңқы склерозбен күрес күні. Осы дерттің алдын алу мәселесіне орай, бүгін Түркістан облыстық клиникалық ауруханасында конференция өтті. Мамандар дерттің дендеп келе жатқанын айтып, дабыл қағуда. Омыршақ ауруына душар болғандардың саны әлем бойынша 3 миллион болса, еліміздің оңтүстік өңірінде 150 азамат есепте тұр. Жиын барысында неврологтар бұл аурудың қаупі, симптомдары мен пайда болу себептерін түсіндіріп берді. Жүйке тозып, көздің көруі, жадыңыз нашарла бауырсыну сезсеңіз, бұл склероздың алғашқы белгілері болу мүмкін. Шашыраңқы склероз бұл өз иммундық жасушалар жүйке талшықтарының қабықшасына шабуыл жасайтын жүйке жүйесінің созылмалы ауруы. Айта кетейік, кең таралған ауру түрі жас талғамайды. Бұл дертке шалдыққандардың басым бөлігі жастар, яғни 20 жас пен 40 жас аралығында. Ал аурудың себебін анықтап көрсек, вирустық инфекцияның қоршаған ортаның, шылым шегудің күйзелісі. Сонымен қатар, қандағы дәруменнің тапшылығынан пайда болады дейді мамандар. Бүгін облыстық клиникалық ауруханада өткен конференцияда дәрігерлер ұмытшақтықты заманауи емдеу жолдарын талқылады. Оның арнайы себебі жоқ, спецификалық деп айтамыз ғой. Ондай себебі жоқ, негізгі ішкі және сыртқы факторлардан тұрады. Ол сыртқы факторлар мынау қазіргі болып жатқан вирустар әсер етеді, және де мынау экология, яғни судың, топырақтың құрамындағы микроэлементтердің аз болуынан. Бұл енді факторлар. Бұл аз ғана мөлшерін ғана құрайды. Және де дұрыс емес тамақтану, темекі шегу, және зиянды әдеттер. Сонымен қатар созылмалы интоксикация да әсер етеді. Ал ішкі факторларда бұл генетикалық ауытқу болуы мүмкін. Жалпы негізі қауынудың көзі бұл аутоиммундық агрессия болып табылады. Науқас емді жайында, ауру жайында көп білсе, ол өзіне индивидуалды емді өзі іздестіріп алады. Яғни қатып қалған қағида жоқ, бірақ әлемдік методикалармен соңғы шығарылған эффективті дәрілермен емделеді. Жас шамалары қандай олар? Басталу дебюті 29 жастан бастап. Ал жас кішкентай балаларда да кездеседі, жалпы аурудың 17% құрайды. Қазақстанда шашыраңқы склерозбен ауыратын 2000-ға жуық науқас бар. Дүниежүзінің 50-ден аса елі күресіп жатқан бұл дерттің әзірге емі жоқ. Облыс бойынша 150 адам аталған дертпен күресіп келеді. Дәрігер невролог Жазира Барат ауруға себеп болатын бірнеше факторды атап өтті. Бұрынғы уақытта тек 30-дан асқан аурулар еді. Қазір бұл ауру кішкене жасарып жатқаны байқалып жатыр. Және де саны өте көп артып жатыр қазіргі таңда. Біздің шашыраңқы склероз кабинетінің мақсаты, бұл тек біздің ғана мақсат емес, бұл әлемдік мақсат бойынша, бұл науқастардың аурудың ағымын өзгерту, және де ремиссия уақытын барынша ұзарту болып табылады. Және сол арқылы біз науқастардың еңбекке қабілетін, өзін өзі қамтамасыз ету қабілетін сақтау болып табылады. Бұған біз қалай келеміз? Ол жаңағы нақты және де уақытылы қойылған диагностика. Міне осы моментте бізде мәселелер туындайды. Ол қандай мәселелер? Бұл жаңағы невролог дәрігерлердің бұл аурумен жұмыс жасау тәжірибесінің аздығы. Өйткені бұл ауру сирек кездесетін ауру болып табылады. Мысалы, бүкіл біздің Қазақстан бойынша тек 1500 ғана науқас ауырады. Сол себепті тәжірибенің аздығы. Бұл мәселені біз жаңағыдай көптеген ағарту жұмыстарын жасау арқылы бұл мәселе қазіргі таңда өз шешімін табуда. Басым көпшілігіндегі көрінісі ол әлсіздіктен пайда болады. Денедегі аяқтың, қолдың ұйуы болуы мүмкін. Және де аурудың белсендену кезінде температура беруі мүмкін. Кәдімгі жай грипп белгісіне ұқсас пайда болады. Сол белгіден кейін науқастың жағдайы ауырлай береді. Бұл кеселге емделеді термині қолданылмайды. Дегенмен уақытында жасалған диагностика, дұрыс тағайындалған ем және ауруды кешенді басқару науқастардың толыққанды өмір сүруіне көмектеседі. Мамандар, егер дұрыс тағайындалған ем жүргізбесе, шашыраңқы склероз кезіндегі болжам жақсы болмайтындығын жеткізді. Салтанат Рүстембек, Ғалымжан, Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.